осы Айжігіттің патриоттық әндеріне байланысты республикада өткен сонда жүлдегер болып келді. Бұл Айжігітіміз енді былай айтсақ өз инженер, бір жағынан сазгер. Енді мен ойлаймын, сол екеуін үйлестіріп алып кешкен өте бұл қиын. Бізде бар мысалға, мен ойлаймын, что мына осы мамандықпен, сазгерлік мамандықпен бір консерватория оқып, кәсіби деңгейде осындай жүректен шығып жатқан әндер болса, онда тегі жаңағы Айжігітіміз, о, қазақ эстрадасынан бірақ шығушы еді жаңағы. Мынау Кеңес Түйсекеевтермен бірге жаңағы отырып. Ал енді өз инженер болғасын, мен ойлаймын, мынандай өзінің жүректен шығып жатқан әндері мынау действительно өте халықтың жүрегіне сіңіп, халықтың мына оңтүстіктің бірегей оңтүстіктің жаңағы көрермендері емес, бүкіл республика танылып жатқан сазгер деп айта аламыз. Неге десеңіздер, осы бүкіл жаңағы өтіп жатқан мынау іс-шаралар республикалық деңгейде, облыстық деңгейде, халықаралық деңгейде өтіп жатқан іс-шараларымыздың бәрінде жаңағы өзінің орны атсалысып, жүлдегер атанып келе жатыр. Оның ішінде мен ойлаймын, жаңа Айжігіттің біздің табиғатымызға, мынау ауданымызға, қаламызға арнап жазған көп әндері бар. Соның ішінде мынау Шымкент қаласына әлде де есімде, мынау біздің қазір Мұнарлан тобына осы Айжігіттің мынау Шымкентім әні өте себеп болды деп ойлаймын. Бір жағынан осы бірінші орынды алып, мынау Шымкент шаһарында мынау Шәмші Қалдаяқовтың мынау жанындағы озеро біздің баяғы ашылған кезде сол ән орындалған. Өте керемет. Сол Мұнарлан тобы орындап, осы ән ары қарай шалқылап кетті де. Соны өзім ойлаймын, мынау Айжігіттің осындай әндерімен біз әлде де Айжігіттің қандай бір өнерін алсақ, әлде де біз сағынышта жүреміз, қандай бір ән шығады екен деп те.